Енді елімізге сырттан келетін тауарларды бақылау күшейе түседі. Премьер-министр Асқар Мамин қаржы министрлігіне наурыз айының соңына дейін шекарадағы заңсыз тауар айналымына қарсы іс-қимылдың кешенді жоспарын әзірлеуді тапсырды. Бүгін үкіметте көршілес елдермен кедендік статистикадағы сандардың алшақтық мәселесі қаралды. Алмас Амангелді тақырыпқа қатысты тың ақпаратпен бөлісуге дайын. Алмас, сонымен жауапты ведомство контрабанданың жолын қалай кеспек? Рахмет, әлбетте, салығы төленбей, саудаға шығарылған тауарлардың көзін жою немесе шекарадан мүлдем өткізбеуде қандай амалдың болсын пайдасы зор. Министрлік заңсыз тауар айналымымен күресте цифрлық технологияларға үлкен үміт артуда. Былтыр негізгі кедендік төлемдер бойынша түсімдер айтарлықтай азайған. Бұл біріншіден пандемия жағдайындағы сыртқы сауданың кенжелеп қалғанына байланысты, ал екінші жағынан контрабанданың да кесірі бар. Мәселен, бір ғана Қазақ-Қытай шекарасында кедендік айырмашылық 5,3 миллиард долларды құрады. Өте қомақты қаражат бұл. Бұл санда транзиттік тауардың да үлесі бар десекте бюджеттен тыс кеткен бірталай ақшаны анық байқауға болады. Қаржы министрлігі кедендегі тексерулердің тиімділігі артса, қазынаға кем дегенде қосымша 25 миллиард теңге түсетінін болжауда. Сол себепті ведомство бюджетті толықтыру үшін цифрландыруға баса назар аударып отырып, бірқатар нақты шаралар әзірледі. Оның ішінде кедендегі қылмыс үшін жауапкершілікті арттыру да бар. Мемлекет басшысының трансшекаралық сауданы бақылауды күшейту жөніндегі тапсырмалары аясында тауарларды дұрыс декларацияламаған үшін кеден саласындағы әкімшілік жауапкершілікті күшейту ұсынылады. Бұл кеден саласындағы құқық бұзушылықтардың санын қысқартуға мүмкіндік береді. Аз уақыт бұрын заңсыз тауар айналымын анықтау мақсатында қазақстандық кеденшілер навигациялық пломбаларды пайдалана бастады. Тек осының арқасында ғана алғаш рет үшінші елдерден келетін импорттан түскен түсім 34 миллиард теңгеден асты. Ал Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен қосылған құн салығы 12,2 миллиард теңгеге өсті. Сол себепті жалған жүк транзитімен күресу үшін аталған пломбаларды қолдану аясы кеңейтілмек. Енді кез келген тауардың шекарадан кіргеннен бастап бөлшек саудада сатылады. Қалғанға дейінгі жолы толық бақылауда болады. Үкімет нақты нәтижесі бар, осындай жобаларды одан әрі арттыруды көздеп отыр. Тауарларды қадағалаудың ұлттық жүйесі құрылды. Сондай ақ тәуекелдерді басқару жүйесі, электрондық шот фактуралар, астана бір тағда басқа ақпараттық жүйелер енгізілді. Соңғы 3 жылдың ішінде жоғарыда көрсетілген шаралардың бюджетке қосымша 2 триллион теңгеден астам түсімдерді қамтамасыз етуге мүмкіндік берді. Жиын қорытындысы бойынша премьер-министр Асқар Мамин шекарадағы заңсыз сауда айналымына қарсы іс-қимыл жөніндегі кешенді жоспар әзірлеуді тапсырды. Аталған құжат келесі айдан кешіктірілмей үкіметке таныстырылуы тиіс. Декларациялы және көршілес елдердің арасында кедендік статистикада алшақтық мәселесі әлі де шешілген жоқ. Сондықтан мемлекет басшысы тапсырмасы аясында қаржы министрлігі мүдделі мемлекет органдарымен және атамекен кәсіпкерлер палатасымен бірлесіп наурыз айының соңына дейін шекарада заңсыз тауар айналымына қарсы іс-қимылдың кешенді жоспары бойынша тәсілдерді әзірлеп үкіметке енгізсін. Сөз сонда салық түсіміне тоқталсам, пандемияға қарамастан былтыр мемлекеттік бюджет түсімі 65 миллиард теңгеге асыра орындалды. Есте болса, елімізде екі мәрте локдаун енгізілгенде сарапшылар мемлекеттік кіріс көлемі айтарлықтай азаятынын болжаған еді. Бірақ 2020 жылы мемлекеттік бюджеттің кірістері бойынша жоспар 2,7%, республикалық бюджет 0,3%, және жергілікті бюджет 8,1% артық орындалды. Иә, республикалық бюджетке түскен түсімдер көрсетеді. Көрсеткіші ауыз толтырып айтуға келмейді, алайда ол жергілікті бюджетке түсетін түсімдер арқылы толықтырылды. Мендегі бөлісер ақпарат әзірге осы. Студия. Рахмет, Алмас.